Армысыздар, эфирде Астарлы Ахат, сіздермен бірге мен, Дина Төлепберген. Кешелі бері талайды таңдандырып, талқыға түскен Аиданың тағдырын баяндауды бүгін әрмен қарай жалғастырамыз. Такси тоқтатты да, мінтаге тол кеткені мол кетті. Кірме өзі? Білмеймін. Келі сайтының арасы ойға келмейтін 30 жас. Айын атаңыз, сізден жас болып тұр ма? Yeah. Мен әйелімді мама деп атайтынмын деп. Иә. Жұрттың бәрі таң қалатын тұғын. Кім Қытай қызы не мама дейді? Теңсің болмасын дейді. Мен барлық қиындықты көрдім. Жаңа жаяр боқ боқ бата. Мені көрме қандай қыз жеу керек дейді. Әлекке салған әйелдің ақиқатын өз аузынан дәл қазір естейтін боламыз. Қошеметпен демейікші кейіпкерлерімізді. Аида жан, енді қатты сағынған болсаң, енді неліктен бір жыл бойы төбе көрсетпей жүрсің, айтшы. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Отыра ғой, отыра ғой. Емін еркін жағдайда әңгімелесейік, іштегі мұңды тарқатайық. Біз саған жау емеспіз. Әңгімелесейік. Басты сұрақ міне. Әдемі жүздесіп жатқандарыңызды көріп жатырмыз. Құдайға шүкір. Бірақ сағыныш бар болатын болса, сыйластық бар болатын болса, неліктен бір жыл бойы көрсетпей жүрдің өзіңді былайша айтқанда? Не болды? Балалар қайда? Балалар қайда? Айда? Сабыр қыл, сабыр қыл. Қайда? Балалар туралы уайымдап жатырсың ба? Что, вина ғой бұл жерде? Мен саған видеоны көрсетейін онда, Айда, иә? Біздің тілшілеріміз, ағамыз редакциямызға хабарласқаннан кейін, өтініш айтқаннан кейін Түркістанға барып қайтқан болатын. Сенің балаларыңды көрді, көргің келе ме? Ендіше экранға мұқият назар аудар. Білесің ба, маман? Маман жұмысқа кетті. Маман сағындың ба? Құр. Шарма жұрында. Шарма. Сағындың ба, сағынба жер? Сағынды. О. Маман көрдің келе ме? Ләне емген. Танып тұрсың ба? Қайда? Отыр, отырсай. Отырсай. Қайда? Отырсай. Отыр, тамам. Қайда дейін, балалар? Қаз келеді. Қаз келеді, отыр. Сіз сөйлемей қойыңыз. Отыр, Айда. Отыр. Өзіңнің қайда болғаныңды бізге айтып берші оданша. Заңды некеде екенсің, бір жыл бұрын кеткен екенсің. Балалар ойыншық емес, тастап кете салатын. Өзің қайда болдың? Астанада жұмыс істедім. Жоқ, сол 90 мыңның жұмысы Түркістаннан да табылмады ма? Түркістанда да бар ғой, сол 90 мыңның жұмысы. Ол алған 90 мың сенің тұратын жеріңе ма, тамағыңа ма, іштеңе неге жарамайды ғой негізі. Мен Түркістанда тұра алмаймын. Неге? Түркістанның жүруін, тұрысын, жаңағы адамдардың кейбір тілдерін мен түсінбеймін ол жерде. Түркістанда тұрғың келмейді дейсің. Бұл енді Түркістанға барғаннан кейін қалыптасқан осындай бір сезім бе? Әлде сіз күйеуіңіздің Түркістаннан екенін білдіңіз ғой? Тұрмысқа шығып жатқан кезде енді Түркістанға барып шаңырақ көтереміз, сол жақта тұрамыз деп айтқан шығар? Айтты. Иә. Yeah. Бірақ сіздің үмітіңіз ақталған жоқ. Солай ма?
Хош, әңгімемізді біраз әріден бастайықшы. Айда, өйткені біз сізді түсінгіміз келіп тұр. Сіз туралы мұнда түрлі пікірлер айтылды. Ол жалған болуы мүмкін, ақиқат болуы мүмкін. Тағы қайталайын, біздің басты мақсатымыз, егер сіз шалыс бассаңыз, мұнда сізді дұрыс жолға түсіру, сізге көмек беру. Жұмыс табуға, білім алуға, ана болуға, әйел болуға. Сіз адамсыз өйткені, Қазақстан Республикасының азаматы, біз сізді құрметтейміз. Түсініп алыңыз осыны. Сіздің жасыңыз 27-де қазіргі таңда. 27-де. Сіз өзіңіз Қостанайда туылдыңыз ғой. Арқалық қаласы. Бауырларыңыз бар ма өзіңіздің? Туған ағам бар, 89 жылғы. Ал ата-анаңыз жөнінде не айтып бере аласыз? Менің анам кішкентай кезінде ажырасып кеткен папыммен. Қаншада едіңіз? Ол кезде мектеп оқимын, 3-ші класс. Ажырасқаннан кейін не болды? Ажырасқаннан кейін ол жаған папым 13 жасымда келген кезінде Арқалыққа туған күніме как раз келіп еді әкем. Айтты мама, қызымды көрсет, қызыма подарка келдім, қызымды көргім келеді, туған күні ғой деген кезінде мамам сол кезде кіргізген жоқ әкемді. Қызымды көргіміз келді ғой. Бірақ қолындағы ақшасын, бәрін подаркілерін алып алған. Бірақ мен әкемді көрген емеспін ол кезде. Ал анаңызбен қарым қатынасыңыз қалай? Ренжіген жоқсыз ба? Әкеңізді көрсетпей қойғанына. Ол сіздің жаныңызда болды ма? Анам маған айтқан, туыстарым жоқ, қайтыс болған деген. Балалар үйінде мен кішкентай есімде туылғаннан анам мені балалар үйіне тастап кеткен екен. Мен өсе келе менің туыстарым папының келіні інісі солар жолдасыма айтып берген. Осай-осай болған бұл қыз, осай-осай қиналған. Енді сен өзін алып отқаннан кейін ертен шашынан бір тал шаш түспесін деп жылатпа бұл қызды. Бұл өзі қаншама қиындық көрген деп сөйтіп бұның қолына тапсырып кеткен. Ол ағам қайтыс болып кетті. Қайтыс болып кетті. Ол ағамды білесің, иә? Қайтыс болып кетті. Сөйтіп бірге өмір сүрдік. Папымның бір келіні бар тұғын. Сол екеуі дегдомға келіп, мені балалар үйінен алып шығып, папым мамымды іздеп, мамыммен қосылып татуласқаннан кейін әжемнің қолынан мені папым алып кеткен тұғын. Енді қазір ата-анаң тірі ма? Бар тұғын. Бар ма ол кісілер? Ата-анам тірі неге. Араласасың ба? Мамыммен ондай қатты араласпаймын. Суық па қарым қатынастарыңыз? Ара қатынасымыз суық. Сарапшылардың айтқаны, сіздердің жас ерекшеліктеріңіз. Арамыз 30 жас. 30 жас. Сіз 27-десіз, ағамыз қазір 57-де. Иә. Қалай танысып едіңіздер? Мен Арқалықта жүрген кезінде сол кезде мамынан тая деп, ұрыс естіп, үйдің шаруасын барлығын мен істеп жүрген едім. Одан бөлек кеткен адамын бөлек тұрамын. Ешкімнің семьясын араласпаймын. Ал қазір сенің анаң осы эфирді көріп отырған болса, айталық мына экран арғы жағында отырған болса, бірнәрсе айтқың келе ме анаңа? Айтатынымды. Жанайқайың бар ма? Өтінішің бар ма? Тілегің бар ма? Өтінішім ешқандай нем жоқ. Мама айтатын нәрселердің бәрін айтып тастай бердім телефонда. Одан кейін қазір араласпаймыз вообще. Мүлдем? Мүлдем. Ешқандай туыстарыммен араласпаймын да, көріспеймін де, ешкімнен көмек сұрамаймын. Өз бетіммен жүрген адам. Шешеңіздің тағдырын қайталап жатқан жоқсыз ба? Байқап жатқансыз. Ешкіммен араласпайсыз, жалғызсыз. Пока жассыз, өміріңіз болып жатыр. Ертең кішкене қартайғаннан кейін ана екі балаға звондайсыз ба? Оларға кінәлі сезім оятып, ақша беріп, жағдай болмай жатыр. Осы кісімен, жаңа әкеңізден үлкен кісімен қалай таныстыңдар? Қандай жағдайда таныстыңдар? Және өз еркіңізбен қосылдыңыз ба осы кісімен? Көшеде кеш шықтым, жолда машиналар өтіп жатқанда енді бір машинаны тоқтаттым. Сөзімді білмеш. Бір машинаны тоқтаттым. Ол машинаға айттым, аға мені бір туыстарының үйіңізге апарыңызшы, баратын жерім болмай тұр еді, Астанаға енді ғана келген бетім еді деп айтып едім.
Жарайт, жарайт деп та отыр деп машина, отырдым. Маған айтты, қызым саған екі нем бар деді, екі сұрағым бар деді. Мен қоятын деді та, жарайт дедім. Бізде бір кісі бар деді, үш қызы бар, немересі бар, осы-осы, сой, бірақ әйелі жоқ деді. Әйелі жоқ, бірақ солымен бірге тұрасың ба деді. Немесе, мына кісін айтты, бұл жалғыз өзі тұрады, жұмыс істейді, сені ренжітпейді, тұрсан осы кісімен тұр, уақытша деп, пока үй тауып, несегенше деді. Мен осы кісін таңдадым. Подвалдың іші, бірақ типа не үй сақылды, бірақ нормальны. Гипсокардоннан істелген. Терезесі жоқ, е? Терезесі жоқ, гипсокардоннан істелінген, да? Бірақ ыстық су бәрі бар тұғы. Бар. Жалпы барған кезде қорққан жоқсыз ба еді, мен таңғалып отырмын. Қорққан жоқсыз ба, бөтен еркек, бөтен үлкен кісі. Зорлық, зомбылықтың бәрін көргеннен кейін ол жерде бұл кісіден қалай қорқады? Бұл кісіге неге сіз сый құрмет, ештеңке жоқ? Жасы 30 жас үлкен, екі балаңыздың әкесі аузыңды жап, сөзімді бөлме. Анау үлкен кісі сияқты, анау мамасы сияқты сөйлеп отырсыз ғой. Ағамда қамқорлық танытты, үйге келген кезінде, ыстық тонып келген кезінде ыстық шайымды беріп, тамағымды беріп, сөйтіп төсек салып, үйгеміз телевизор көріп жатқан едік. Еркек ретінде ұнады ма? Сол кезде қараған кезде көзіңіз, жаныңыз, ох, это мужчина моей мечты деген ой келді ма? Осы менің балаларымның әкесі болады деген, или қандай сезімде болдыңыз? Или дәл сол жерде вариант жоқ болу керек болды ма? Бізде ол кезде ара қатынас болмаған еді. Бізде екі жеттен кейін ара қатынас пайда болды. Жолдасым айтты, егер өзің қалауымен болса, болады деді. Біз сол кезде өзімнің қалауым болғаннан кейін, өзім келіскеннен кейін өзім не істедім де, я деп келісімімді бердім. Жасыңыз қаншада еді? Жасым как раз 20-ға толатын кезім. Жасы үлкен жанға тұрмысқа шыққан Аиданың ата-анасы қарсылық білдірген бе? Едәуір ерекшеліктері бар. Ерлі зайыпты қандай шешімге келуі мүмкін? Сәлден соң білетін боламыз. Өтірік алдамаң сен бұлардың? Мен алдаватқан жоқпын мен. Алдаватсың сен бұлардың? Мен алдаватқан жоқпын. Маған бетпе, мен де бет аламын. Адам болмайды бұл айда. Кім адам болмайды? Айда отыр. Сен емес, мен айтып отырмын, сен емес. Отыр айда. Жоқ, мен адам болмай жүрмін ба? Керемет, мен айтып отырмын. Ұшқалақ әйел ұсқынсыз қылды. Әйелім 40 күндік құлынын тастап, қорғайтын торғай екеш торғайдай түр танытпады деп студиямызға Омар Серікбайұлы келіп отыр. Айтуынша, әйелі бақытты басқадан іздеп, балапандарын ұмытқан, омырау сүтін қимай, қоңырау шалуға қолы тимеген келіншегіне киіп отыр. Ал Аида астан-кестен уақытта Астанадан табылды. Ол өз қарекетін қожайынның қысымымен байланыстырып отыр. Балалардың болашағы не болмақ, ерлі-зайыпты қандай тоқтамға келеді, дәл қазір білерміз. Бұл астарлы ақиқат. Ендігі 27-ті ойланып сөйледі ол, қазір айтып отыр, жақсы көремін деуі мүмкін, бірақ Түркістан кемеймін деп отыр да бұл. Ол дұрыс емес. Значит, ол жақсы көрмейді. Жақсы көретін болса, осы қол ұстады ма, ақ жолға түсті ма, екі бала алының анасы ма, қалған үшеуін есептемей қой. Олмады, соқпай, ішпейді, шекпейді, анда бірін тәрбиелеп. Ішпейді, шекпейді кім? Мынау, насыпай тартады ғой, қой бір. Насыпай тартады ғой, қой бір. Сіз сенімдісіз ба соған? Ішпейді, шекпейдіне сенімдісіз ба? Маған сөйтіп айтты, мен кемек қойдамай жүрмін ғой. Жоқ, қай бетіңізбен айтып отырсыз? Ішпейсің ба, шекпейсің ба? Сен өмірінде шегіп ішпегенсің ба? Баяғыда ішкен қадір ішпеймін да ғой. Енді жоқ, енді неге осының бәрін айтпайсың бұларға? Сен неге мені кінәлай бересің бұл жерде? Енді мен ба кінәлі? Не, мен ба енді? Кінәні бір адамнан ғана істемейді. Кінә екі адамнан табылады, түсіндің ба? Екі адамнан табылады. Бір адамнан ешқашан кінә табылмайды. Отыңға кемен тек. Тоқтар, Айда, отыңға кемен
Үйде тамақтың бәрін өзім істеп беріп жүрмін, кейін жарқа құрғанда. Шында бір адамнан табылмайды, екі адамнан табылады. Табылмайды. Табылады. Табылмайды. Құдай куә. Сен қақпойда бір ішпей шекпей жүргенде сөйлемен маған. Сынын ба, сен бұл жерде өтірік алдамаң сен бұл әрі. Мен алдаматқан жоқ мен. Алдаматсың сен бұл әрі. Я алдаматқан жоқ. Маған бетпе, мен де бет аламын. Немене ағам мен келіп сон жаман еліне өзінше ұл атысын ба? Айды. А? Айды, сабырлықтан. Ағам бұл жерде сені қорғаштай ма? Қорғаштамайды ол. Әй! Қорғаштамайды кетті. Қорқақ болмасаң келмейсің ба өзің мен сақылды? Мен мына жерге өзім кіші басымен өзім жалғыз өзім келіп отырмын. Ешқандай туыстарымды араластырмай. Немене өзің семьяны ағаңды араластырасың? Еще маған ағаңды жек көрінішті қыласың дұрыс па? Үйімді тартып алды. Бетет, ішет, тамаққа тоймайды, екі табақ тамақ жет деп. Айтатын рас па? Рас па? Айғайлама маған! Айғайламасқан жоқ мен. Айғайлама маған! Тыныштық, сабырлық танытайықшы. Сенікі өзіңі дұрыс па? Жоқ, сенікі дұрыс па? Менікі дұрыс бәрі. Дұрыс па? Атанады жүргенде де дұрыс. Қош, қош, Омар. Қош, әнді біші отыр. Кер, кер, білет. Айда, сабыр танытайық. Бұрай білейін. Отыр, отыр, отыр. Айда, сабыр. Мен саған сөйлеген жоқ, отыр, анайға. Бүгін қазақтың ұят болдың ғой, отыр, әнді біші. Басында! Інілерінде ағанда жақтырмаған менің туыстарым бәрі сені бол сабыр. Сені сыйлап төрге кіргізіп отырғызған еді. Сол ма осы ма сен ағаларың бәрін құрметтеген мен осы ма? Айналайын мен әлі осы кезде сыйлап келе жатырмын ғой деймін. Болды Омар, қош. Бұлар емес. Сыйладың ба? Бір өзім отырмын ғой. Мә сыйла. Мен сені сыйлап келе жатырмын. Мә сенің ағаңда ініңді міне сенің туыс сыйлағандарың осы ма? Айналайын. Жерден алып адамды жерге саласыңдар. Мен сені әлі таңған жоқпын. Салдыңдар. Айда. Адамның қателігін. Отырыңызшы, отырыңызшы. Адамның қателігін бетіме басасыңдар, сонда өздерің қателіктеріңді білмейсіңдер ма? Мен әлі қателік қылған жоқпын әлі. Қателік қылмадың ба? Сендер ешнәрсе қылмайсыңдар, сендер судан ақ сүттен тазасыңдар ғой. Мен Аида, біз не білмейміз, айтшы, отыра ғой. Отырмайтын. Сабырлық, сабырлық танытшы. Сабырлық танытшы. Айқай, шу, ұрыспен ешнәрсеге біз жете алмаймыз. Қаусағың шошаңдатпа, отырыңдар. Неге шошаңдатпаймын, шошаңдатам, мен сізден сұрамаймын. Болды, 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 отырыңдар. Аға, сөйлемесейші. Біз өзіміз араласып жатқан проблемаға сіз араласпаңыз, мына сахнада шығып кетіңіз. Ой, айналайын, боқмарым, отыр. Айда. Шығып кетіңіз. Айда, сабырлықтан. Сіздің нұсқауыңызбен ол кісі шығып кетпейді. Айда, отыра қойыңыз. Айда, отырыңыз. Бірінші өзің семьяңызға қарап алыңыз. Қалай десек, біз жасты құрметтеу. Біреуге ақыл айтқанша өзіңді түзеп ал. Аға, өтініш мен сізге жасайын, Омар мырза. Сіз ағыңыздың жанында отырыңызшы. Айып болмайды. Адам болмайды бұл екен. Кім адам болмайды? Айда, отырыңыз. Сен емес, мен айтып отырмын, сен емес. Отыр, айға. Саған сөйлеген ешкім жоқ. Неге сөйлеген ешкім? Отыр, отыр. Сөйлеп тұрсыз. Кім адам болмайды? Басыз, басыз. Кім адам болмайды? Мен адам болмайдым ба? Жоқ, мен адам болмай жүрмін ба? Керемет, мен айтып отырмын. Мен айтып отырмын, саған сөйлеген ешкім жоқ. Тұрсың ғой, саған қатысым жоқ болса. Мынау адам болмайды деп айтып тұрсыз. Мынау мен сенің мынаны айтып тұрмын. Айда, сіз де айтқан жоқ, отырыңыз. Айда, сіз де айтқан жоқ, біз көріп отырмыз. Ол мағынасы кішкене басқаша болып тұр ғой. Саған жар болмайды, үй бола алмайсыздар деген. Айда, отыра қойыңыз. Сонымен сіздің шамыңызға тиіп жатқан не жағдай? Біз шын айтқан кезде түсінсек бұйырмас. Қандай өтірік айтылды, айтыңызшы? Айтайын. Мен бұрын ішсем ішкен шығармын, бірақ ол кезде менде сен сүттен ақ судан таза қылмай ақ қой өзіңді. Түсіндің ба? Сенде мен ішкен кезінде сен де ішкенсің менің достарыммен, өзіңнің де достарыммен, жұмыс коллективімен сен де ішкенсің. Ол кезде бала жоқтың. Осы жерде міне, міне сен де мен тартқан темекіні сен де тартқансың. Бәріміз бірге отырып, бір дастарханда темекі шегіп, бір дастарханда отырып ішкенбіз. Сен бұл жерде өзіңді таза қылып шығармай ақ қой. Жоқ, Аида ханым, бұл жерде арақ ішу ішпеу туралы емес мәселе. Мәселе балалардың мәселесі болып отыр бұл жерде. Баланың мәселесі. Біз бұл жерде бала тастап кетіп отырмыз. Аида, қазір экранға назар аударуыңызды сұраймын. Егер мүмкіндік болса, әлеуметтік желіде немесе TikTok-тағы видеоны көрсетейікші. Мынау менің жұбайым.
көп сарын арасынан таңдап алғаным. Ол Түркістан да. Ол паркке ғой. Түркістанда жүргенде паркке түскен суретіміз. Мына Түркістандағы үйде. Тәтті сай қиялдың ерке сол асау арманын. Түркістандағы үйде бәрі. Сонымен рахмет. Айда, бұл суреттерді өзің әлеуметтік желіге шығардың ғой. Өз қалауыңмен, ешкім сені мәжбүрлеген жоқ. Иә, ешкім мәжбүрлеген жоқ. Яғни сен мақтанғың келді ғой, көрсеткің келді халқыңа күйеуіңнің бар екендігін. Солай ма? Иә. Yeah. Өзің де сөзіңде айтып жатырсың, мыңдаған адамдардың арасынан дәл осы кісіні іздеп таптым деп. Яғни сезім болды. Сезім болды. Әлі де сезімім бар, бірақ білмеймін қазір неге ағасымен келіп өзін көрсеткісі келе ма? Мені мына жақта жаманатты шығылтып шығарып атсыңдар. Семьяларыңмен. Айда, сен бұл жерде қателесуің мүмкін, бірақ мен саған айтайын, бұл кісілерден сен туралы біз жаман ақпаратты естіген жоқпыз. Жоқ, бір грамм жаман бар айтқан айыбы, екі балаға өзім бағып қарап отырым деп. Екі бала дүниеге келді арада. Екі балаларың бар. Ағамыз әкесі. Сен анасысың балалардың. Не? Солай ғой. Енді екінші ұлың. Қанша айлық кезінде сен оны әкесіне аманаттадың ба, әлде тастадың ба? Не болды? Ай, түсіндіріп берші бізге. 40-нан шықпаған ба, әлде шығардыңдар ма? 40-нан шығарғанбыз. Шығардық. Емшектегі бала ғой, былайша айтқанда. Не? Еміздің. Еміздім, одан кейін 10 күннен кейін укол салды. Сүтін шықпай қалды менде. Одан кейін смес беруді бастадық. Ол кезде дұрыс тамақтанбай жүрген уақытым еді. Өзім жұмыс істегім келді. Мен Астанаға кетем дедім. Оса-оса билетім дайын еді. Мен Астанадан туда обратно менің бастығым билет алып берген тұғын. Ол қандай жұмыс айтшы? Техничка. Заводта істеп жүрген едім. Жолдасым өзі біледі ол заводты. Балаңның кіп кішкентай екенін білді ме бастықтарың? Иә, білді, көрді балаларымды. Екі баламды біледі бастық. Жолдасым. Жоспар бойынша қайтып келуің керек еді, иә? Жоспар бойынша я келу керек едім. Бірақ не болды? Бірақ бізде жұмыста комиссия келеді, ане келеді, міне келеді дегеннен кейін сөйтіп қалып қалдым. Комиссия келіп біткеннен кейін енді мен осы жұмыстан шығып неге Түркістанға барып тұрам деген кезінде бастығы айтты, жұмыстан шығатын болса, мен саған айлығынды бере алмаймын деді. Айлығынды бере алмаймын деді, сені алдын ала ескерткен жоқсың деді да маған. Кететініңді, иә? Иә. Сол көзін жағаты барса, бәрі тропаяш жатыр ғой жағағылар. Еркегі де бәрі тыр жалағаш. Уже балалар шықпап қойған. Туа сала тайып тұрды. Түркістандық Омар Қалиқұлов келіншегінің кесір қылығына құлазиды. Ол балаларын еркелетіп, есендігін сұрамақ түгілі, есімін есіне алмайтын ананы іздеп келген еді. Тусағайынға төбе көрсетпеген айда бір жылдан соң студиямызда жолдасымен жолықты. Келмеу себебін күйеуімнің тұрған өңірін, тіпті телефон нөмірін білмедім мен байланыстырып отыр. Бұластарлы ақиғат, енді ше жалғастырайық. Мен ол жерде бір күмәнім бар да, Астанадан, Түркістанда жатқан әйел адамды бір үлкен бір должностьқа емес, қол жууға туда обратно билет алып береді. Сіздің емшектегі балаңыз бар екенін біле тұра. Ол кезде емшек енбейтін балам. Жоқ, сонда да кішкентай балаңыз бар. Енді Астанада толып жатады жұмыс іздеп жүрген, неге Түркістаннан сізді туда обратно билет алып беріп алдыртып отыр да? Мен осы жер маған күмән тудырып отыр да, қандай жұмыс? Қара жұмысқа деңізші. Үлкен бір спецобъект па, ана едендері супер жылтырап тұратын.
бастығым өзі билет алып берген тұғын. Туда обратно. Мен жолдасыма ол кезде айтпаған, мен обратно билет алып берген маған деп. Мен оны кейінірек айттым. Кіммен бірге тұрдың астанада? Астанада кейде бастығымның үйінде, кейде подругамның үйінде сөйтіп, кейде жұмыста қалып қалатын күнім болады. Біздің тілшілеріміз сіздің сол подруга деген құрбыңызбен сұхбаттасқан екен, сол кісінің не айтарын қазір бірге тыңдасақ, экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Хозяйкасы, басып тастаған ғой, қайтесің, барма, сені ешкім күтіп атқан жоқ, жағдайы жақсы олардың деп. Аха. Негіз өзі сағынып, іздеп, сондай болады ма айды да? Сағынады ғой, қандай анам баласын сағынбайды дейсіз. Сағынады өзі түй қыз ғой, мұзайып, бетеп көңілі түсіп қалады. Әй, не болды, не болды деп сұрап аламды, өзіме де ашыла бермейді. Бәрі ішінде түй қыз ғой, не болды, не болды. Мынау хозяйкасы көрші зданияда, енді көрші кафеде жұмыс істейді. Не болып істейді кафеде? Ортада бір қыз таныстырып, бір келіншек таныстырды бізді. Кафеде кім болып істейді? Официант болып істеген. Қазір істеп жатқан жоқ. Қашып кетті. Үйде. Иә. Зарплатасын бермейді, несіне шығасың дедім де. Өзі ширек қыздан да тамақ істеп қойып, жұмыстан кеп қалдым десем, тамақ істеп қояды, бір үйде шаруаларын істеп қоя салады. Сіз бірақ айттыңыз ба, ей, балаларыңа бар, Түркістанда ғой, неге іздеп бармайсың деген нәрсе айттыңыз ба? Әрине айттым, қанша уақыт жұмыс істеген ғой, ана хозяйкасын танимын. Сол басып саған ғой, өзім оның қызды басып саған ғой, ешкім күтіп атқан жоқ, осы уақытқа дейін сені ешкім іздеген жоқ, сұрауын жоқ деп ана жүргізе берген ғой, бесплатно жұмыс істетіп. Қиын, қиын. Сөйтіп айлығыңды берген жоқ қой? Айлығымды әлі алған жоқ. Қанша? Бір жылдың? Бір жылдың болғанда, бір жылдың кафеде істеп жүрген кезінде оның айлығын алған жоқпын. Сосын екінші тағы да базардан, Шанхайдан бір столовый басты. Маған айтты, күніне 5000-нан төлеп отырам. Деді, жарайды дедім. Сол кезде басында шамалы ақшамды алып жүрдім. Одан кейін маған айттық, айда ренжімеш, мен мына жердің арендасын төлеуім керекпін, ана жақтың арендасы бар, сосын саған беремін деді. Жолдасым ертеңі бітпеді, иә? Иә, ертең деп жүрді, сөйтіп бір айға созылып кетті. Бірақ мен бастыққа айттым, сіз маған не кафенің ақшасын берген жоқсыз, не столовыйдың ақшасын берген жоқсыз деген кезінде маған айтты, айда тоқтай тұр, қазір шыдаш, беремін деді, үшінші жұмысқа шақырды. Күйеуі айтты маған, айда мен саған өзім төлеп отырам, маған осы поварым шықпай қалды, сол мен әйелім екеулерін жұмысқа шығасыңдар. Еңбек келісімшартын жасасқан жоқсыңдар ғой, иә? Келісімшарт. Енді есіңде болсын, жұмысқа тұрар кезде міндетті түрде еңбек келісімшартына қол қоюың керек. Сол келісімшартқа сәйкес, әгер саған жалақы төленбей жатса, онда сотқа жүгіндің, прокуратураға барып, өзіңнің құқыңды қорғай аласың. Түсіндің бе? Сен Қазақстан Республикасының азаматысың, ертең береді, анау күн береді деп, сенің арқаңда күн көріп, немесе пайда тауып жүрген азаматтарды біз әшкерелеуіміз керек. Жоқ, оны егер ұзақ уақыттан бері жалақыңызды алмаған болсаңыз, айда тыңдаңызшы, жалақыңызды ұзақ уақыттан бері алмаған болсаңыз, ол жерде жаңағы келісімшарт болсын, болмасын, сізді ана жерде подтверждать етіп беретін адамдар бар ғой, қанша уақыттан бері істеп жүргеніңізді. Осының бәрі жаңа еңбек инспекциясына барып арыз жазсаңыз, сотқа жүгінсеңіз болады, жаңағы сіздің жалақыңызды сол жерден төлеп өтеп беруге жетісті олар. Бүкіл нәрсең бар, балаларың бар. Жетемдеген жетістікке жете алады, жетемдеген адамдармен суретке де түсе алады. Егеміз суретке түскеді екенбіз ғой. Түрің әдемі, мен оны біз қашан не істеп жүрміз, айтып берші. Мен шын айтқан кезде есіме түсіре алмай тұрдым, Астанада сияқты ма еді? Иә, ол Астанада мен жақында пирамидаға жұмысқа кірген едім, охрана болып. Как раз кімдердің квн қоятын концерттері еді тану. Орныма бір баланы қойып қойып, суретке сол кезде менің нағашы тәтем суретке түсіріп еді. Мен сол кезде барып айтпайсың ба, әпке көмектесіп жібересіз бе, менің мына жақта балаларым жатыр деп? Бір ауыз сөз айтқан жоқсың ғой. Сонымен қазір мәселе
Тағы да бір мәселе ішімдік туралы міне айтылды. Өзің де дәл осы мәселеге келген кезде қатты ашуландың. Тыңдай қалды мен айтылған ақпараттарды, одан кейін тарқатуға талпынсақ. Жақсы. Мен бағамаймын мынан, дом маған айтты бір екі мәрте. Дом маліккеге бере тұрсайым мынан, сен бағамайсың деп жаңа әйелім. Мен айттым өзім доказ дабитсем, бұны бағам, әдісін білемін, жобасын білемін. Мен саған өйтіп айтқан жоқпын. Айттым ғой. Жолдас қыздармен бірге. Өтірік айттым. 50 грамм, 100 грамм ішетін. Араққа да душар болды. Үйреніп кеттім. Бұрын ішіп жүрген екенсің. Бұрыннан ішеді анда санда. Анда санда дейді, өзің де ішетін едің сол кезде. Кейін кейін мас болып келетін болды. Дұрыс па? Кейін домалап жататын болды. Ол өзі ішпейтін. Ол кеше кейін алдында іштің ғой бұрын. Ішіп алып. Менімен бірге кездескен кезінде сен ішетін едің. Бір күні барсам. Өтірік айтпа. Серікжанмен сөйлесті, Серікжан. Ол кезде ішетін едің. 5-6-лардың уағында завод темір жолдың арғы бетінде біз бергенде тұрамыз. Біздің айдан көрінбе десем, мынау ол аяқта көлдің жағасында отыр ғой деді. Ар жағы көл тұғын, өзеннің жағасы. Заводтан. Сол көлдің жағасында барса, бар, оятып алған кезде. Тропаясы жатыр ғой жағағына. Ана кімдермен төбелесіп қойдым. Еркегі тыр жалаңаш. Уже балалар ұстап қойған. Сонымен үйге келдім. Біраздан кейін жаңағы достары өздері алып келді үйге. Сол арзанда не болғанын айт десем айтпайды маған. Қазақ қалып жүретін тұғым мен білемін оны. Бұл шам ол бұнда анау сияқты ерме. Бұл да ерме, бұл да екеуі сай қосылғанда. Ал келіннің ішіп жүргенін сіз көрдіңіз бе? Ажырататын несін таңғалатын сүйін. Бұл да ерме, бұл да екеуі құп қосылғанда. Екі қу итаяқ басын кезде екі қу жолдаяқта кездеседі де атам қазақ айтады. Дұрыс айтылған осы екеуінің айтылған мәселе екен де. Мен бауырыма қатты айтып ренжіме айналған өмір. Саған да келін айт, саған айтамын. Адам болсыңдар, болыңдар, болмайтын болсаң қолыңдар. Мен сен адам болып кетеді ау деп намайын. Басы айда, қазіргі таңда мынау алкоголизмнен аулақпыз ба? Әлде бар ма? Мен ішпеймін. Қазір ішпейді, мен қасымда қадағалап жүремін. Өйткені әйелдердің алкоголизмі ол үлкен індет. Еркектер қоюы мүмкін, бірақ әйелдердің қойып кетуі екіталай. Осы студияға талай әйелдер келген, ішкілікке салынған, қоя алмай, тастай алмай жүрмін деп. Ол өте ауыр шын мәнінде. Бастап кетсең, оны тоқтата алмай қалуы мүмкін. Жоқ, қазір қойып кеткен. Енді әрмен қарай жоспарың қандай сенің? Не істемекшісің? Сол балаларды көріп, жолдасыммен қайта қосылуға сол үшін келген. Мына жерге келіп, бұл жерде біреу-біреуді өсектеп, бүйтіп жамандауға емес, өзім қателігім ба, осы жерге өзім қателігім болғаннан кейін басымды иіп, осы жерден кешірім сұрап, үйсіп қайтадан отбасы болайық деп қосылуға келіп тұрған жай. Сондай жоспар? Иә, сондай жоспар. Бірақ бұл сенің қалауың ба? Бұл өзімнің қалауым мен. Кеше Астанада жүрген кезде мен өз басым айттым ба, мама деп айттым ба сені? Ойнап айтпаймын ғой. Мама деп айттым мен бұны, әлі отыр кезде айтады. Онда тұрған ішкен жоқ. Қандай ма мама деп айтқаны әлде ұнамай ма өзіңе? Оны қалай қабылдайсың? Енді балалардың мамасы деп айтқан ұнамай. Оймен айтпа. Қараңыз тыңдайық. Бұл да енді қарым қатынас қой. Мама деп айтқаныңыз ұнамайды екен Аидаға. Басқа бір теңеу табыңызшы. Тағы да қалай айта аласыз? Жаным деп. Кейін Айкош дейтін болдым кейін келді. Міне ол жақсы. Аиданың ендігі таңдауы қандай? Бір жылдан бері жырақта жүрген балалар жарнамадан соң анасымен қауышпақ. Көкектің күнін кешті ме? Омар Серікбайұлы хабарсыз кеткен келіншегімен студияда көрісті. Ол жұбайым отбасымды ойрандап, ойына келгенін істеді деп студиямызға келген болатын. Екі күннен бері елді елең еткізген жағдайдың жай жапсары ақтарылуда. Астанадан табылған Аида Ғабдол керісінше балаларымды іздедім, күн көрісін қаммен көрмеген қорлығым жоқ деп құлазып отыр. Құлындарынан қол үзіп, жолдасынан жырақтаған жас қыз бір жыл бойы жүзін көрмеген ұлдарымен дәл қазір көріседі. Білмеймін, анам анама несінде ренжулі емес, әлі де үміт берем мамама.
мен де жақсы көріп кетсе екен деп. Мені барлығы жақсы көрсе, қолдаса, мен бұлай жүрмес едім. Қолдамадым. Қолдамадым. Қазым деп сеп, басыңыздан сепап еркелетпедім бе? Аналық мейірім бермедім мен. Мен барлық қиындықты көрдім. Кішкентай кезімде. Мам мені детдомға тастап кетіп, бабым сол кезде бір жақтан келген тон жұмыс бабымен. Сөйтіп, мамама барған кезінде қызымды детдомға тастап кеткен сол жақтан алды ең кезінде. Бабым келінін ба апарған. Сөйтіп, осы-осай қызымды алып беріңдер деп. Маған қызым керек дегеннен кейін. Сөйтіп, детдомға барып менің кішкентай кезімде. Сөйтіп, детдомнан шығарып алғандым бабым. Папаңыздың қолында өстіңіз ба сонда? Бабымның туыстарымның қолында өстім. Одан кейін бабым мама бар жүрді, татуласқаннан кейін сосын барып қайтып бірге тұрдық. Одан кейін мамам жаман болды ма білмеймін. Папым іше бастады арақтан. Үйге келіп концерт қоятын. Мам ұлын жақта беріп, ортада мен жүретін таяқ жеп. Айда үшінде мұны айтудың өзі қиын болып тұр, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Бірақ жағдай түзеуге болатын шығар. Өйткені анаң тірі ғой. Тірі. Сарапшыларымыз қазір ғана айтты. Қаншалықты сен анаңды аңсаған болсаң, оның мейіріміне қанбаған болсаң. Тура сол тағдыр қазір өкінішке қарай сен өзің балаларыңды ұшыратып жатырсың. Әлі де үміт беремін мамама. Мені де жақсы көріп кетсе екен деймін. Расында адам үйленген кезде тойда бір 200-300 адамдай отырады, орташа Алматыда. Туған күнімізде 20-30 адам отырады. Бірақ басымызға реальный іс түскен кезде, сол кезде ана тұрады да менің жанымды алыңдар. Әке тұрады да мен барам дейді. Сол кезде күйеді. Бірақ Құдай оған бізге салмасын. Сондықтан біз ата-анамызды ақтай білуіміз керекпіз. Сондықтан біз ата-анамызды өзгерте алмаймыз. Айда, бұл мүмкін бе? Естіп тұрсың ба? Әне, еңсеңді түзеш. Айданың өзінің қазіргі анасы бар ғой. Ол кісі өзінің анасынан дұрыс жаңағы не алмады, соны мына кісіге беріп отыр, соны бүйтіп қайталанып кетіп отыр, өмір қайталанып жатыр. Өмір қайталанып отыр да, осы таңда көзің ашық адамсың, өсуге құқылысың, дамуға құқылысың. Бірақ керек емес заттарды артта қалдыр. Кешегі күн оралмайды. Отношениені қайтадан дұрыстау үшін, чтобы вы могли бір бөлмеде қайтадан да, бір үйде өмір сүре алғалы үшін сізде психозащита болады. Сіз қорғаныш сезім алмағасыз да өзіңіз шешеңізден. Сол үшін нападение жасайсыз. Ең жақын деген адам, мына күйеуіңізге қазір сіз нападение жасаватсыз. Потому что көшедегі адамдарға біз нападать етпейміз. Олар бізді қылығымызды көтере алмайды. Саған өте маңызды елге жақсы болып көрсеткен. Кажется, саған что күйеуің сені жаман қып көрсетті деп. Олай емес, бұл кісі сені іздеп келді, шындап келгенде. Рас. Мен бүгін таңертең ғана Түркістан қаласының жұмыспен қамту орталығының мамандарымен сөйлестім. Сені жіберсе жұмысқа кіргіземіз, көмектесеміз деп отыр. Енді бізде үлкен мемлекеттің программалары бар, ол жерде тегін оқу курстары да бар. Сендердің жағдайларыңа қарап, енді күйеуің екеуіңнің барған жағдайда бағдарламаға қатысып па, негізі тұрақты жұмыстарда. Түркістан қаласында бүгін 3700 тұрақты жұмыс бар екен. Барлығы менің қалауыммен болып келді осы өмірге дейін. Жолдасымның қалауын таңдаймын. Түркістанда тұрғысы келсе қарсы емеспін. Өмірім жаңадан басталады. Ең алдымен Омар мырзадан сұрайық. Ол кісі кешірер ме екен? Әлде тек қана алимент дейсіз бе? Әлде өмірлік болатын болса, менің өзім екі ағам, екі інім бар. Ағаларымда тұрған жоқ. Өзің үшін айтшы, біз үшін айтшы. Өзім үшін махаббат құратын болса,
кешегінге шейін тұрып келді, бірақ бір қалыпты өмір сүретмесе, балашаға екеуміздікке, екеуміз бірлесіп бағайық деп отырмын мен бұған. Сізге. Ағасы, бұл кісі әйеліңіз үйге қайтып келсе, әйелдік міндет істесін. Сіз мойныңызға жауапкершілік алыңыз. Инвалидпін, анау, мынау деп үйде қазан ошақтың қасына жабысып алмай. Өзім бұрынғы жұмысыма барам қайтып. Қайда барсаңыз да, әйелге бақытты қылам деп, соны бақытты қылыңыз. Ұлдарыңызға еркектің қандай болу керек екенін көрсетіңіз. Кешіресіз ғой, әйеліңізді кешіресіз. Кешір болсын. Ал әйеліңіз сізді кешіреді, солай ма? А, солай. Ол енді бір қайта қолыңызды алысып қойыңыз, міне келістік деп біз көрейікші қан бір мүмкіндік бар ма сондай? Байға шығар. Ал енді Аида, сіз тағатсыздана күткен сәт. Студияның сыртында сіздің балаларыңыз күтіп тұр. Дәл қазір отырыңыз, отырыңыз. Қазір өздері шығады осы жерге. Ал қошеметтейік. Осы отбасыға бақыт тілегендер ду қол қошемет. Алла тағала бізді баламен сынамасын. Студиямызда отбасының әрбір мүшесі табылып қауышып жатыр. Мәңгі бірге, мәңгі бақытты болыңыздар. Танып тұр ғой. Мінекей, анаң жұмыстан келді. Бүрегі бұтты ғой, бүрегі. Құтты болсын, балақай. Енді маман жаныңда болсын. Ал енді маманды қолыңнан жақсылап ұста. Еш жерге жіберме, жанында жүр, үнемі, түсіндің ба? Махаббат жасқа қарамас. Жабығып, жыламай, құлазып, құламай. Әр отбасы бақытты болсын. Сау болыңыздар. Бағдарламадан соң Аида Ғабдол отбасымен бірге тұруға бекініп, Түркістанға аттанды. Еңбек пен қамту орталығының маманы Гүлзинат Мейірбекова ерлі зайыптыларға тұрғылықты жерінен жұмыс табуға көмектеспек. Мен осы асарлы ақиқатқа көп-көп рахметімді айтамын. Жолдасымен, кішкентай екі баламен қауыштырғанына. Аттан өтішім бәрі орындалды. Ешқандай ренішім жоқ. Бәріне көп-көп рахмет.